Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі тақырып Отырар қаласы жайлы болмақ. Отырар қаласы шығыс әлеміне танымал болған қала. 6-шы және 8-ші ғасырларда Сырдария өзенінің ортағысында Отырар саяси орталық болған екен. Отырардың тез өсуіне Ұлы Жібек жол әсер етеді. Иран, Орта Азия, Орта Азиядан Сібірге, Сібірден Моңғолия, Қытайға қатынайтын ірі орталықтардың бірі болады. Оның билеушісі Қайырхан есімді әскер басы еді. Отырар қаласын басып алуға Шыңғысхан 200 мыңға жуық әскер жібереді. Бірақ отырарлықтар жайдан жай берілмеді. Қас қаны қанғанша, соңғы демі қалғанша біздің бабаларымыз күреседі. Осылай ер жүректікпен біздің бабаларымыз 6 айға жуық берілмей шайқасады. Ал қаһарлы Шыңғысхан әскеріне қарап тұрып мынандай сөздер айтады. Даңқың қайда түскірліген? 200 мың әскерменен 6 ай бойы кіп-кішкентай отырарды ала алмау, 6 ай бойы отырардың осал тұсын таба алмау. Ойы тауыл, сезім аспан, тек шеңіспен көзін ашқан менің алғыр ұрпағымдың сүйегіне зор таңба. Намысыма сат түсті мына сенің арқаңда. Қалада азық-түлік қоры таусылады. Аштыққа шыдамай, соғыстан жеңіліп қаламын ау деген оймен қаража атты сатқын өзі басқаратын отырар әскерінің 10 мыңға жуық адамынан тұратын бір бөлігін бастап моңғолдарға өтіп кетеді. Ол қамал есігін жауға ашып береді. Қаражаның опасыздығынан отырар қаласын 1220 жылы моңғолдар басып алады. Ал кейбір аңыздарда моңғолдар Қайырханның аузына қорғасын құйып өлтіреді екен. Ал егерде отырар кітапханасы жайлы айтатын болсақ, әлемде Мысырдағы Александрия кітапханасынан кейін екінші орынды иемденген ол отырар кітапханасы болған. Отырарды жермен жексен еткен Шыңғыс хан кітапхананы түгелдей өртеп жіберді деген қауесет бар. Отырар қалашығының орнын археолог ғалымдар қазып келе жатқанына жарты ғасырдан астам уақыт өте емес пе? Бірақ та әлі күнге дейін кітаптардың жарты парағын да тауымай келе жатыр. Ал екінші мәселе, шынымен де Шыңғыс хан отырар кітапханасын өртеді ме? Егер де тарихты айналдырып жүгіртсек, әйгілі Александрия кітапханасын халиф әмір өртемегені рас болып шықты. Кітапхана Юлий Цезармен болған соғыстың әсерінен өртеніп кеткен екен. Ендеше 1219 жылы Шыңғыс ханның отырар кітапханасын өртегені өтірік болғаны. Неге десең, Шыңғыс хан жаулаған елдеріне, дініне, тіліне қиямет жасамаған. Сол сияқты отырар кітапханасын өртеп тастауы мүмкін бе? Осының барлығын айта-айта келе, отырарда шынымен де кітапхана болды ма? Сұрақ көп, жауап жоқ. Сіз не ойлайсыз? Астына жазып кетіңіз. Отырар медресесі отырар қаласында болған діни оқу орталық болған. 8-ші ғасырдың аяғында құрылып, моңғолдардың шапқыншылығына дейін қызмет атқарған екен. Отырар медресесінде ұлы әйгілі ғалым Әбу Насыр әл-Фараби білім алған екен. Достар, достар, бүгінгі тақырып аяқталды. Егер барлығы ұнап жатса, әдеттегінде лайк басып, астына пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Ал егер де тақырып жайлы толығырақ оқыларыңыз келсе, e-history.com сайтына кіріп оқи отырыңыздар. Сау! Тарих ағай.